Иә, достар, сәлеметсіздер ме, сіздермен бүгін Собаяға KZ. Бүгінгі видеода біз сіздермен Soccer Stars ойын ойнаймыз. Әрине, бұл үшінші раунд. Иә, достар, біз айтқан сөзімізде тұрамыз. Бұл үшінші раунд. Көргендеріңіздей. Ал енді қанеке кеттік. Бұл мен Собаяғы досым. Атын айту секрет дегендей. Жарайды, баста. А, жоқ, маған гол салады деп ойлаймын. Жоқ, жоқ. О, болмай қалды, иә. Иә, иә, болмай қалды. Дегенмен де. Иә, достар. Иә, аз қалды дегенмен. Ештеңе етпейді. Қарсыласымызды итеріп жіберген секілдіміз. Ай, достар, аз қалды бізге гол кіруге. Ештеңе етпейді. Ал енді көргендеріңіздей ворота ашық. Елейміз енді. Енді, о, о, достар. О, о, о. Ай, блин, достар, ай, достар, ай. Гол кіруге аз қалды. Өте аз қалды. Ештеңе етпес. Иә, достар, бізде әлі де шанс бар. А, жоқ, жоқ. Мына енді ештеңе етпейді. Әлі 0-0. Қорқуға болмайды. Иә, достар, промах кетті. Енді біз көрейік. Жоқ, болмай қалды маған. Иә, ворота ашық дегенмен. Сондықтан да воротамыздың бәрін жабуымызға тырысуымыз керек. А, жоқ, жоқ, жоқ. Дұрыс емес кетіп қалды. Ай, ворота ашық бізде. Ё-моё, болды ғой бізге. Гол кіреді деп ойлаймын енді. Болды ғой, жеңілдік қой. Иә, иә. Қателік кетті. Иә, о. Достар. Иә, косой болып қалдық. Енді көріп тұрғандарыңыздай. Ворота ашық, енді гол көруге жақсы болады деп ойлаймын. Ой, достар. Қарсыласымыз біздің воротамызды күзетіп тұрған секілді деп ойлаймын. Иә, жақсы. Достар, біздің воротамызды біздің қарсыласымыз күзетіп тұр. Иә, қарсыласымыз өзінің воротасына кетті. Болмай қалды. Неге осы раундта біз деген өте ұзаққа созылды деп ойласаңыздар, өйткені біздің уже достижениеміз көбейді. Бүкіл затты ойланып отырмыз. Өз ударыма гол кіре жаздым. Егер де анау қарсылас біздің воротамызда тұрмаса, өзімізге гол кіретін еді. Бірақ қарсыласымызға рахмет. Қанекей. Бұл өте қызық. Иә, жарайды. Бір гол салды, ештеңе етпес. Ойынның аты ойын. Енді қалай жасай екен? Жай, бұл жай. Ой, иә, жоқ, енді тексеріп көрейік мына жерде. Ай, блин, анау адам тұрмағанда пайон гол кірмейтін. Ой, достар. Лайк. Бізден сіздерге қуаныш. Каналға қосыңыздар, лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.